Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы баспаналы болғысы келетін жандарға нақты қолдау. Өз үйін армандаған тұрғын баспана мәселесін шарттары оңтайлы несие алу арқылы шеше алады. Немесе пәтерді арзан бағаға жалға алып, қоныстойын тойлауға мүмкіндігі бар. Толығырақ келесі бейнематериалда. Рахымғалиевтар отбасы 25 жыл баспана кезегінде тұрған. Былтыр тұңғыш президент күні қарсаңында қуанышқа кенеліп, жаңа пәтердің кілті қолдарына тиді. Көп жыл мұғалім болған отағасы арманы орындалғанына дән риза. Пәтерді нұрлы жер бағдарламасының көмегімен жалғалып отыр. Үш бөлмелі тұрғынжай көп балалы шаңырақтағы ұл қыздың шат күлкісіне толып, құт ұясына айналған. Сапа жағынан айтсақ жақсы, енді көңілден шығады. Мына жобалары да жақсы. Бөлмелер кең, ыңғайлы, адамға тұрып жүруге, бұл Қазақстанның өркендеуіне қосылып жатқан үлкен бір жақсы бағдарламалардың бірі ғой. Осы бағдарлама ары қарай жалғаса берсін, халық игілігін көре берсін, халық үшін жасалып жатқан бағдарламалар ғой. Бағдарлама шарты бойынша жалдамалы баспана әлеуметтік жағынан қорғалмаған азаматтарға арналған. Мұндай санатта 18 мыңнан астам адам кезекте тұр. Ай сайынғы төлем 4000 теңгеден басталады. Келешекте нұрлы жер бойынша жалдамалы баспаналардың қоры құрылмақ. Бүгінде өңірде 13 үй салынып жатыр. Соның 7-уі тұрғын үй құрылысы жинақ банк желісі бойынша, 2-уі жалдамалы, тағы 2-уі әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы арқылы және Қазақстан ипотекалық компаниясы желісімен бой көтеруде. Сондай-ақ Ақсай қаласында да көп қабатты бір үй құрылысы аяқталуы жақын. Бағдарламаның жаңа бағыты енді екінші деңгейлі банктерден де ипотекалық заемдар арқылы баспана алуға мүмкіндік бар. Енді тек тұрғын үй құрылыс жинақ банк арқылы ғана емес, екінші деңгейлі банктерден де бастапқы үйге заем алуға болады. Оның 7% Қазақстан ипотекалық компаниясы акционерлік қоғамы субсидиялайды. Мәселен, екінші деңгейлі банк 17% несие береді. Соның 7% компания субсидиялайды. Сонда қарыз алушы тек 10% ипотека алады. Бағдарламаның осы мүмкіндігін пайдаланып баспана алған тұрғындар бар өңірде. Күні бүгінге дейін нұрлы жер бойынша тұрғын үй құрылысы жинақ банк арқылы 577 адам ипотека алған. Сондай-ақ бағдарлама жеке құрылысшыларды да ынталандырады. Бұл жаңа жұмыс орындарын ашылуы мен тұрғын жайдың көбеюіне үлкен сеп. Ардақ Мұратқызы, Ербол Мендіғалиев, Эльдар Аюпов, Ақжайық арнасы.